Облыс бойынша Нұр Отан партиясы 78-71% жинады, ал Ақжол 8,79%, Ауыл партиясы 8,45% еншіледі. Ол 231,884 сайлаушының таңдауымен есептелген. Оның ішінде 185-і есептен шығару куәліктері бойынша, 7,725-і үйден тыс жерде дауыс берген. Асық алшысынан түскен партиялардың өкілдері облыстық мәслихат депутаты мандатына қабылданады. Пропорционалдық дауыстарды санау есептелген, яғни 7%-дан жоғары дауыс жинаған саяси партиялар бұл мандат бөлуге жіберіледі. Атырау облыстық мәслихатында 31 депутаттық мандат бар, яғни орындар бар. Осы орындар келесідей бөлінетін болады. Саяси партиялар үшін депутаттық мандаттар былайша бөлінеді. Нұр Отан партиясы 25 мандат, Ақжол Қазақстан демократиялық партиясы 3 мандат, Ауыл халықтық демократиялық партиясы 3 мандат.